Елдегі тұрақтылық тұғамтуда қоғамдық келісім кеңестерінің орны бөлек, өйткені оның мүшелері елге сыйлы сөзі өтімді жандар. Яғни беделмен халықты бір мүдденің аясына ұйыта білет. Осы арқылы елді өркендетуге үлес қосып отыр. Аталған ұйымдардың жұмысын одан әрі жандандыру мақсатында Бөкей ордасы ауданының орталығында үш аудан өкілдерінің басын қосқан семинар кеңес өтті. Облыс бойынша 250-ге тарта қоғамдық келісім кеңесі болса, оларға 4000-нан астам адам мүше. Аталған ұйым ұлтаралық және дінаралық татулықты қамтып, әлеуметтік экономикалық дамуға өзіндік үлес қосуда. Сондай-ақ жемқорлықтың алдын алып, діни экстремизмге тосқауыл қоюдағы рөлі де ерекше. Бастысы нақты істер арқылы халықтың сеніміне ие болу, дейді семинар кеңеске жиналғандар. Сондықтан басқосуда қоғамдық келісім кеңестерімен қатар ақсақалдар және аналар кеңестерінің, медиаторлардың қызметін жүйелеп, одан әрі жандандыру жолдары талқыланды. Семинар кеңес бұл жерде практикалық көмек көрсету бағытында қоғамдық келісім мекемесінің бөлім басшылары, мамандары, медиаторларымыз келіп, бұл жерде ассамблеяның құрылымдық бөлімдерімен, өкілдерімен кездесіп, өз жұмысын жасауда. Енді қуантатыны осы үш ауданның құрылымдық бөлімдерінің мүшелері келіп қатысып, қызығушылықпен өз сұрақтарын қойып, өз деңгейінде өтуде.